Ауылға келдім. Йоп, қалайсыңдар, достар? Сіздермен бірге мен, Жеңгой. Бүгін мен дейтін қаладан ауылға келдім шаршап. Сағат деген 12:45 болды. Шаршап, ё-моё, ауыл деген керемет қой, шіркін ай. Ауылға не жет. Иә, достар, мен енді ауылға келдім деген шаршап, шалдығып, автобустан әрең жеттім, ё-моё. Ауыл деген тамаша. Ёпты деген. Тіпті автобус деген бір жүріп болмайды. О, біздің ауыл өзгеріп кетті, прикинь. Мә, мә, мына кім машинасы? Ё-моё, Эдиге бар болса, Мәкентаймен күресеміз, суға шомыламыз, ат жауамыз, керемет болады. О, атамның үйіне. Атам жүр ғой, ёпты деген. Қазір атама барып амандасып қайтайын. Ассалаумағалейкум, ата, қалайсыз? Қалайсың, балам, қалай жеттің? Жақсы, атам, жан, бетіңізді сүйіп қояйын. Мәкентай қайда, ата? Макондай ауылдан, ауылдың сыртына кетіп қалдым. А, апам қайда? Апам негізі қалада деп естідім мен. Емделіп жатыр дегем. Деп ойлай. Деп ата анам айтып жатыр. Иә, солай. Үйге кірейік, ата. Кіре бер, балам, мен огородымды істеп алайын. О, шеше, давай. Ебать, үйдің іші өзгеріп кетті. Ё-моё, ауылдағы үй. Бұрын біз мына жерде Маконта екеуміз күресіп, Маконта басын жарып жылаушы еді. Шіркін ай, шіркін. Сол күндерді сағындық қой. Эх, ауыл деген тамаша. Вау, мына жақта не? А, мына жақта көрпе мөрпе, анау мынау. А, ұқтым, ұқтым, жақсы, жақсы, жарайды. Ох, так, үйдің ішімен өзім танысып алам. Мәконтай келсе, бүгін деген керемет болайын деп тұр. Екеуміз көлге барамыз. Так, мына жақта ата жүр ма? Ата жүр ана жақта, огородын істеп. Так, мен дейтін мынау кім бөлмесі? О, мынау Мәконтайдың бөлмесі ғой. Мәконтайдың медальдары тұр, прикинь. Ё-моё. Так, так. Мәконтай келсе, бүгін дейтін жақсы болғалы тұр. Мынау ата мен әженің бөлмесі. Так, бұл понятно. Так, атама барып айтып келейін. Тағы бір екі ауыз. Так. О, ата! Ақтөс қайда? Ақтөс. Қаңғырып кетіп пе еді? Иә. А, ну, ну. Ән бауырың келді. О, Мәконтай, қалайсың? Ё-моё, Мәконтай, жан, қалайсың, Мәконтай? Жақсы. О, не қылып жүрсің сен? Жақсы, қайдан келдің? Мен ауылдың шетінде бір шаруа шығып соған барып келдім. А, шеше, әлі ат шауып жүрсің ба, не? Е, Сен боксқа қатысады дейді ғой. Иә, қатысады. О, красавчик. Атын көрсетіп жүр, кеттік, ат көреміз. Мәконтайың жынды дей ме? Ё-моё. О, мынау сенің атың ба, Мәконтай? Иә. Ох, тұлпар. О, шеше. Сойқыш қой. Мә, ата, мынау не? Қора ма, не, ата? А, жақсы. Қораң ішін көріп жіберейін мен дейтін бір. Оппана дегенде. Ах. Мәконтай! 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 Е, Мәконтай, жүр, мен сені магазинге алып барайын. Қаладан ештеңе әкелмеп едім, что-то. Үлгермей қалдым автобусға. Давай, жүр. Жоқ, жоқ, болады, жүр, кеттік. Қажет қой саған. Ата, не аласыз, сізге не әкеліп берейін? Ештеңе әкелмей қоймам. Иттім өрме. Үй Жарайды. істеп берейін. Жарайды, жарайды. Давай, мен кеттім. Ох, ана жақта жынды. БМВ тұр ғой, ё-моё. Мәконтай, анау кім БМВ-сі? Көршінікі. Мә, шеше, сойқыш қой. Так, магазин ана жақта дейді. О, ана жақта магазин. О, так. О, ойбай, арада жүр. Қалайсыз? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, маған бір О, Наконтай келіп қапты ғой. маған бір сүт бере салыңызшы, сүт. Жарайды. Маған бір сүт керек еді. Жақсы. Так, ақшасына былай былай ақшасын беремін. Неше теңге? Ба? Иә. 3 теңге ғой. А, жақсы, мәңіз. Так, мен сізге былай былай берейін. Мәңіз сүтіңіз. Алыңыз ақшаны. Окей. Жақсы, алдым. Сандығыңызға салсаңыз. Ой, рахмет, жақсы. Жақсы, сау. Мәкентай. Мә, мынадан балдар дегенің жерге ағып жатыр ғой, ё-моё. Балдарын, шағып алады, тиіспеңіз. Балдарын жинап алу керек еді. Мәкентай, осы жақын маңайда көл бар ма? Бар. Мә, қазір екеуміз көлге шомылып келейік, от души. Апашканың жоқ болғаны жаман болды, әйтпесе апам сағындым, өй жаны апам. Апам сағынып. Мә, ауыл деген енді мен мына жақта деген қалам ау, что-то. О, Маконтай, мынаны атам істеп берді емес пе мен бар кезде? Әлі бар екен ғой, ё-моё. Берік, атам істеген заттар жынды болады дей ме? Так. Апарып үйге барып сүтті қойып қояйық, кешке дегеннің тамақ, анау мынау талқан палау тірлік. Ох, Спрайт, давай, давай. Так. Ё-моё. Ауыл деген тамаша. Шіркін ай. Ауылға дегенің. Так, сағат дегенің. Уже, ата, не істеп жатсыз? Үйтіме үй ұстап жатыр. Үйтті. Ох. Ата красив. Ата, бетіңізді сүйіп қояйыншы. Жаны атам. Муа. Атам жақсы көремін. Маконтай қайда, ата? Маконтай аталық келген. А. О, онда қазір Маконтай маған ат алып келді деген сөз. Так, так. Мен дейтін не керек маған? Үйге бір торт морт апарамын ба? Сатушы. Бұл жақта торт бар ма екен? Анау мынау әңгімелер болып жатыр сондай. О, сатушы! О, қош келдің. Сіздерде бір торт бар ма, торт? Бар, бар. Маған бір торт бере салыңызшы. Жарайды. Жақсы. Мен сізге ақшасын төлеп жіберейін торттың. Так, торт нешеу? Біздің қалада 2000 теңге. А, бізде де сол 2000 теңге ғой. А, давай, мен қаладан бір біраз ақша алып келіп едім. Мәңіз. Ал. Ақшам таусылып қалатын болды ғой. Жақсы, дым қылмайды, атамнан аяғанды, Бакентайдан аяғымды ит жесін. Мә, мына машина деген керемет қой. Атама осындай машина сыйлау керек еді. Әкем айтпасам. Мәкентай келгенше мен біраз атама барып бір анау мынау айтып келейін. О, ата! Ау, балам. Мен торт алып келдім, кешке от души жеп аламыз. Жарайды, үйге барып қойып қой. Так. Вот, нормально, нормально, барлығы нормально. Так, так, так. Вот, тортты әкеліп үйге қойып қоямыз. Спрайт. Спрайт, Спрайт дегеннің мен, ох, ақша мынаншақты ақшаға дым қылмайды, жақсы. Ақша дегеннің счетта да бар. Банк осы жақта бар ма екен, иә? Қазір Маконтайдан сұраймын ғой. О, Маконтай, келіп қапсың ғой. Е, келдім. Мынау кім аты? Сіздің атыңыз. Ема, жауын жауып кеткен несі? Осы біздің ауылда жауын тез тоқтайды. Хе. Ойбай. Ауыл деген тамаша. Так, Маконтай. Мә. О, мынау кімге? Сізге. Жүйрік па? Онша емес, бірақ болады. Ой, маған жүйрік ат әкелмейсің ба, Маконтай, сен де бір қуасың, ей, ё-моё. Жақсы, Маконтай. Кеттік, көлге барайық па? Көлге барайық па? Давай. Атқа шіркін бұрындағыдай атқа жақсы ма екен, көрейік. О, так, так. Опа! О, міндім. Ой, ой, ох, ох, мынау керемет қой мына ат деген. Секіреді дейсің ғой. Маконтай, атыңа мін. Давай, алдын бастап бар көлге. Ойбай, менің атым шаппайды, Маконтай. Маконтай, тоқта, менің атым шаппайды. Ойбай, ау. Мә, атам жынды үшкіс деп жатыр дейсің ғой. Так, Маконтай, ойбай, Маконтай, жүгір кеттік, чап, дігідік. Ойбай, ау, Маконтай. Шаппайды, келесіде мына атты маған берші ол ма? Ё-моё, болмайды ғой, мынау. Ә, Маконтай, сен де бір. Ё, көлге келіп қалдық па? Бұрын ана жаққа шомылушы едік қой. Ол балшық көл. Мә, шеше. Адам тартып кетеді. Ох. Давай, аттарды, ойбай, ойбай, уау. Аттарды байлап қояйық. Так. Балалар. Ау, ата. Ойбай, келіп қалды атам. Абайлап шабылаңдар, ә? А, окей. Шабылыңдар, ә? Жақсы, жақсы, ата. Айтсаңыз болды ғой. Маконтай, аттарды не істейміз? Бос жібере саламыз. О, жақсы онда. Ол өздері жүреді. Тек орманға кіріп кет. Айырылып қалмасақ. Мә, көл дегенің, бұрынғы көл деген керемет болып кетті ғой. Ё-моё. Так, Маконтай, бір мен мына жақта бір жынды нәрсе білуші едім. Мә, былай. Ох, Маконтай, давай, судың ішіне сүңгі. Давай. Шомыл, давай. Кәдімгідей шомылсай былай. Оп. Балалар. Балалар. Маконтай, давай, шомыл. Балалар. Ау, ата. Ау. Бері келіңдер, сендерді қымыз әкелдім. О, қымыз! Йо, қымыз бегел қай заман? Ата красавчик, ата красавчик. Қымыз, о, давай, давай. Қымыз қайда, қайда, қайда? О, қымыз. Маконтай, бері кел, қымыз ішеміз. Вау, мына көк биенің қымызы ғой деймін. Маконтай, балам. Келе ғой. Мә, Маконтай, қымыз іш, давай. Мә. Так, Маконтай деген, мә, Маконтай жүзгенде красавчик деймін. Маконтай, қара. Бір, екі, үш. А, керемет. Йо, бір аттың дүбірі естіліп келе жатқан сияқты ғой. Так, ата. Ау. Маконтай. Немене, бір аттың дауысы естіліп жатыр ма? Немене білей? Дүкеншінің аты болу бар. Охо. Так. Жақсы, Маконтай, бүгіндік осы болады. Үйге барып былай біраз анау мынау Маконтай, істейік. бері кел, балам. Маконтай, аттарымыз ұзақ ұзақ кетті. Сен бағана қымызды алды ұмытып кеттің. Мә. Так, Алло. атқа оппа деп мініп алайық. Мен Маконтайдан бұрын үйге жетіп алайын. Е, бірақ менің атым шаппайды. Маконтай менен бұрын келіп алуы мүмкін. Ойбай, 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 ат шапса, ё-моё, осы атты дегенде бір. Ой. Мә, мен жіберген дворға, ойбай. Ойбай, мен басқа біреудің дворына кіріп кеттім. Маконтай! Көмектес, Маконтай, қайдасың? Ойбай, ау. О, Маконтай келіп қойған. О! О, сатушы, сізде де ат бар ма не? Иә, иә. Атыңыз керемет қой, сатушы. Иә, аласың ба не? Білмеймін, қатты шаба ма, көрейік. Е, көті. Жарысайық па? Ема, сатушының атын мен аламын. Жарысасыз ба? Давай мен атты. Давай бірікем. Екеуің жарысып келіңдер, мен атты байлап Мына қояйын. жаққа барайық. Оппа деп орнына, оппа. Оппа деп байлап қойып, әшейін жүрмеймін ба? О, ата, қалайсыз? Шошып кеттің ғой. Қалайсың? Бір, екі, үш. Маконтайлардың дауысы шығып жатыр ана жақта деген. Так. Керемет. О, атам теледидарды тамызып кетті ғой. О, жаңалықтар айтып жатыр. Так. Ох, керемет. Так, теледидар деген керемет. Бүгін не істеймін мен? Маконтайға бірдеңе деп, бірдеңе, бірдеңе, бірдеңе. Ойбай. Не деп О, кеттім? ата, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мына қиын шаппайды. Жақсы. Уақытқа мініп алсыншы. Ай, иә. Атам аяғы нашар. Ат мінетін. Ема, ана екі жігіттің аттары дегеннің, ёпты дегенің. Маконтай, маған да бір ат тауып келіп кетті құр. Сен шу атын тауып кел, ей. Е, мен тауып деген қазір. Давай. Балам, Атам, атынан алып келсеңізші. Ой, екеуі құйын болып саған кетті. қымыз берейін. Мә. Босып кеттің ғой. Ата, жеге қымыз мәлі бар. Ха, бар ма? Екеуін ішіп аламын. Нормально. Не болмаса? Маконтайға да бер. Ата, қойдарыңыз, сиырдарыңыз қайда? Қорада тұрушы еді ғой сиырдарыңыз. Сиырларым Ойбай, жаңбыр жауып отыр. бақ кеткен. А, норм. Так, дейтін. Ойбай. Ох, басым. Басым деген қымыз ішіп алғаннан кейін басым айналып жатыр. Мә, мына жақта бұрын Ақтөс жатушы еді кішік кезінде. Былайка. Ақтөсті мен асырағым негізі. О, атам қорасы. Мына жақтағы сиырдар қайда? Мен атам айтып келмесем. Ох. Атам қайда екен? Атам қайда жүр? Атам красавчик, огородын бітіріп сап. Так. Атам огородын істеп саған. Керемет. Ойбай, шошып кеттім. Қалайсың? Ойбай, кешіріңіз. Кім? Саған ата келдім ғой. Мә? Ана екі атты екеуі бірдей ғой. Йо, атам аты ма? Иә, иә, екеуіңе де әкелдім ғой. Мәконтай қайда? Оны көрмедім. Мәконтай, о, Мәконтай неғып жүрсің? Ата. О, Мәконтайдың атын білемін. Мынаны қораға қамап қою керек, тоқтаңыз. Бауын шешсеңіз, мен қораға апарып қояйын. Давай. Ойбай, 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 ойбай. Құладым. Так. Шешіңіз бауын. Не, ат тұрып жатқаныңыз не, қуасыз ба? О, жақсы. Кеттім мен. Мына атты барып қораға қамап. Мәконтай! Атқа ер сала бер. Ер тоқым сала бер, давай. Давай, мен мына қораға кіргізіп Менің атымды міне жіберейін. бересіз ба? Жақсы. Так, так, так. Мынаны қораға қамап жіберейін. Ат дегенің, ох, кірей. Кір. Мә! Сиырлар қашан келіп қойған? Өрістен өздері келеді, красавчик сиырлар. Ё-моё, атты онда қораның ішінде байлай саламыз. Так, мына жақтарға байлай саламыз. Ат, давай, дәспей. Тұр сиырлармен бірге. Шөбіңді жеп. Атам қымыз деген тәтті. Ох. О, моя. Так, Маконтайлар қайда кетіп қалды екен? Так, так, так. Так, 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 аташка қайда? О, Мәкентай, келдіңіздер ма? Иә. Иә, келіп қалдық. Сіз тағы бір ата баласыз ба? Иә, иә. Менде жылқы жетеді ғой. Ойбай, Мәкентай, менің атым қайсы? Менің атым мініп алған не? Мәкентай. Менің атым көрдіңіз ба? О, құлагер, мынау менің атым ғой. Ана менің жылқым ішінен байқасаңшы. А, тауып Мына алдым. жақта неден қалың ат болып кетті? А, менің жылқыларым ғой. А, нормально. О, ата! Қалайсың, балам? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Я, я, я. Ата, сіздің атыңыз төкс қой. Мен сіздің мына атыңызды бұрын көрмедім ғой. Сатып алдым міне жаңа. Атамның аты дегенің менің атыммен бірдей дейтін екеуің құрыңдар бар. Атамыз екеуміздің атымыз бірдей. Так, ата, бір жарысып кеттік па бір ай. Ауылдың былай Қалай, былай таман. Төртеуміз де жарысайық та. Ал жар, соңымнан еріп отырыңыздар. Ата айтпақшылай, көрші ауылға барып келейік төртеуміз. Көрші ауыл қайда ауыл? Мына жақта болуым керек мен бағана көрдім жолда. Кеттік ал. Ой! Кеттік. У! Самға құйдай үш түйдік, ә, малға тігідік тігідік. У! Ойбай, тігідік. Ойбай, ойбай, ойбай. Ох, шеше, сынды секіретпейсің ғой. Ема! Ебай! Ой, ақырын жігіттер, ақырын, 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 ақырын жігіттер, жігіттер. Так, ата жүріңіз кеттік. Мен ауыл көріп едім. Ана қаяқта кетті екен ауыл. Так, артымнан ілесіп отырыңыздар, ай. Мәкентай білуі тиіс еді негізі ауылды. Мен бұрын ауылға барып көргем. Мә, мына жақта емес. Қаяқта, мына жақта ма? Кеттік алжа, жүріңіздер. Мә, мына жақтың табиғат деген тамаша ғой, ё. Ауыл деген тамаша. Так, мен келатсыздар ма? Балам, Оу, ата. адасып кетпек. Жақсы. Мен білем. Мәкентай қайда? Мәкентай қайда? Ой, адасып қалдым әне. Мәкентай! Мәкентай ауылда жүрген шығар. Мәкентай қайда кетіп қалды? Ё-моё. Ауылға барып келейік онда. Так, кеттік Мәкентайды іздеп келейік. Давай, тігідік, тігідік, Мәкентай! Мәкентай! Мәкентай қайда? Ата, Мәкентай жоқ. Мәкентай ауылда. Маған ақырындау жүрмей. Сол ғой Мәкентайды қалдырып кеттік. Бірақ негізі Мәкентай ауылда бес саусағындай біледі ғой. Көршінің, көршінің дүкенінің артында. Балам, Қасында артына қара. келесіздер ма? Балам, артына қарашы. Ау, Мәкентай. О, Мәкентай қайда? Көрші, Мәкентайды көрдіңіз бе не? О, әне атам мен Мәкентай айдап барады ғой. Кеттік ал. У! Ей, артымнан ілесіңіздер, ата, мына жақта. О, сені іздеп бағанадан бері әуре болдық қой. Мәкентай, бол тез. Кеттік, мына жақта қалмаңдар, еріп жүріңдер. Кеттік. У! Көрші ауылға барып деген қымыз ішіп, көрші ауылдың балаларымен кездесіп біраз. Сөйтіп қайтпасақ, бірақ көрші ауыл қайда кетіп қалған? Көрші ауыл осы жақтар деді. Что-то білмей. Ай, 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 ай! Ата, аяғым. Айбай, аяғым. О, көрші ауылды көрдім. Артымызда екен. О, ауылға келдік. Кеттік. Оппай, көрші ауыл. Мә, біздің көрші ауыл әдемі ғой ше. Так, мына жақтарға қамап қояйық аттарымызды. Мен былай шәкіріп кіре саламын. Аттарыңызды қойып қойыңыздар. Опа. Опа деп. Ох, Мәкентай еш немене аттың немен секіреді? Ох, ата красавчик, атамның да аты тамаша, ё. Кеттік алжа. Ауылдың адамдарымен біраз танысып дегеннің. Е, мәдениетті болыңдар. Жарайды, ата. Так, ауылдың адамдары дегенің. О, қалайсыздар? Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, иә? Қалайсыздар? Қалайсыздар? Көрші ауылдан келген қонақтар. Қонақтарды қарсы алыңдар. Иә, иә, рахмет. Ата, Оу, балам. қайда кіреміз? Ёпты. Мә, мына үйдің ішіне кіреміз. Эх, ауыл деген тамаша. О, мына үйге келіп отырып жайғаса берейік. Мынау деген атам мен төрге отырамын. Атам төрге отырады. Бірінші атам отырсын да ұялсаңдаршы. Қай жерге? Ата кіріңіз, төрге отырыңыз, иә. Көрші аға, кіріңіз. Ана, төсекке отыра алмасам болмайды. Сіз де отырыңыз, көрші аға. Жарайды. Опа. Төсекке отырайын, а? Жақсы, мен осы жерге отырайын, так. Так, тамағымызды жеп. Ох, нормально. Так, көрші ауылдың кісілерімен бір айтып келейін. Так, енді көрші ауылда енді ат-мат жарыс бола ма сіздерде? Жоқ, жоқ, көп бола бермейді, балам. А, жақсы, жақсы. Рахмет. А біз қайтайық, кеш болып қапты, аға. Жарайды, жарайды. Так, ох, кет. Сау Ал болып енді. тұрыңыздар. Жақсы, Келіп жақсы. тұрыңыздар. Келіп тұрамыз. Сіздер де бізге бір күні қонаққа келіңіздер. Жарайды, жарайды. Так, ата, менің атым. Менің атымды ешкім білмесін. Өз атымызды мініп алайық та кетейік. Так, ауылға қарай жарысамыз, кеттік ал. Уу! Жолды білесіңдер ме? Жоқ. Мә, мә, көттай жолды білмейді дейді. Артынан ілесіп отырыңдар. Мә, мә, көттай айдап барады ғой. Ата бірінші кеткен ғой. Ата қайда кеткен? Көршімен ата дөй дала кетіп қалған ғой. Қайдасың да? Ей, бері келсеңіздерші, ей! Ата! Ой! Аттан кеттік ал. Кеттік ал. Келатсыздар ма? Иә, иә. Мен тоса тұрам. Так. Ей. Мәкөнтай, атам бар қайда? Атам қайда? Атам. Мен ауылға келіп қойдым. Мә, ата ауылға барып қойған. Айбу. Кетті ал. Ат. Бар ма, ата? Бар. Е, алло, ата. Ауылға барып қойдыңыз ба, не? Барып келіп қойдым. А, жақсы, жақсы. Кеттік ал, Мәкөнтай. Ойбай, аттан түсіп қалдым ғой, ё-моё. Так, бәріміз бірге. Ойбай ай. Давай. Шабыңдар. Ауылды көріп тұрмын. Келдік ауылға. У! Үйдің артынан кіре саламын мен мына жақта секіріп. Мен атым деген тамаша. Оппа, құлагер. Давай. Жүр осын қашан ішінде двордың. О, жайлы жатыр. Мәкөнтай! Мәкөнтай, мен адасып кеттім. А біз келіп қойдық. Так, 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 так. Ох, аты ақтүс что-то көрінбейді ғой. Ақ түс. Осы бір үңгірден тауып едік. А, так, мен тағы дүкенге барып бірдеңе алып келмесем, что-то. Аға, тоқтаңыз, мен де барайын. Жақсы, жүр, Мәкөнтай. Эх, бүгінгі күн деген өте керемет күн болды. Йо, ертең тағы керемет күн болады деген ойдамын. Так, что-то дүкенші, көрші деген қайда? А, көрші ана жол. Көрші! Ау. Қалайсыз? Маған қалайсыз? Маған бір, не керек еді? Что-то ұмытып қалдым ғой. Маған бір көже беріңізші, көже. Көже дегенде бір немене бір, Көже. Ролтон беріңізші, ролтон. Ролтон ба? Ролтон, иә, давай. Кеспей бере салыңыз. Кеспей бере салыңызшы сосын. Так, ақша бар, менде дейтін ақша жетеді. Қаладан көп ақша күтдім. Маңыз. О! 250 теңге тұрады. Так, мынаны мен былай 250 теңге былай береміз. Ұстаңыз. Алдым. А, жақсы. Жақсы, жүр, кеттік, Маконта, үйге барайық. Аға, сіз қатты жүгіресіз ғой, ё-моё. Енді мен тичо жарысқа қатысқан адам ғой жүгірістен. О, ата! Ата, қалайсыз? Мынау қай ат? Мә, атам Мынаны- аттары жынды. Атам Так, мен- аттары Балам. сойқан. Үйге бара берейін. Балам. Балам. Ау, ата. Мынау саған әкелдім. Маған ба не? Иә. Тану, ата, байлап қоя салыңыз. Бәрі. Жүр, кеттік, Маконта, үйге кірейік. Бүгінгі күн дегенің тамаша, керемет өте дегенің білмеймін өзі. Айта алмаймын, айтып жеткізе алмаймын. Бүгінгі күн деген тамаша, мен айтып жеткізе алмаймын. Енді өтірік жылап кетсең, ә? Чё-то. Ах, кеш те батты. Жа, бүгін ұйықтай, енді ұйықтайық енді. Ойбай, так мен Иә, достар, бүгін менің осы ауылдағы өмірім бітті. Енді ертең тағы бөлімін қаласаңдар, мен ертең тағы влог түсірем. Жақсы. Сау болыңыздар, сау сәлеметте тұрыңыздар. Давай, достар, амандықта жолығайық. Мәкөнтай, кел ұйықтайық. Осылай, Мәкөнтай, ұйықтаймыз да. Давай, мен онда ұйықтай беремін. Ах.